саламатсыздар ма? Мен Шәугенбаева Нұржан Нұрланқызы, тағам өнімдерінің технологиясы кафедрасының сеньор лекторы боламын. Ауыл шаруашылық малдарын азықтандыру пәні бойынша сабақ беремін. Бүгінгі лекциямыз, бүгінгі төртінші дәрісіміз тақырыбы тұқымға өсіретін төлді азықтандыру мөлшері мен рационы. Дәрістің мақсаты ірі қараның жас төлдерін азықтандыру ерекшелігі мен рацион құрастыру принциптері. Дәріс жоспары. Төлдерді азықтандырудағы ерекшеліктер. Екінші сұрақ. Ірі қара төліне рацион құрастыру принциптері. Ірі қара малының төлін өсірудегі негізгі мақсат тез өсіп жақсы жетілетін дене тұлғасы мықты сиырларды өсіру. Оны іске асыру үшін әр шаруашылықта табиғи және экономикалық жағдай азық қорын ескере отырып ғылыми негізделген төл өсіріп жетілдіру жүйесі белгіленеді. Алғашқы 6 айында етті бағытындағы тұқымдар үшін 8 ай. Ауыл бұзауды азықтандыру жобасына негізделеді. Ірі қара төлінің өсуі 2-3, ал жетілуі 4-5 жасында аяқталады. Осы уақытта олардың жетілуінің биологиялық заңдылықтарын жете ескере отырып, жоғары өнімді мал өсіру керек. Оны іске асыру үшін азықтандыруды тұқымдық ерекшеліктері, өсіру бағыты мен сақайғандағы тірілей салмағына жеткізетін өсіп жоспарына сәйкестендіріледі. Сақа болғандағы тірі салмағы 500-550 кг тартатын сиырларды өсіру үшін төлдің алғашқы 6 айдағы орташа тәуліктік салмақ қосымы 650-700 грамм, 7-12 айлығында 550-600 грамм, 18 айлығында 345 кг-ға жетуін қадағалайды. Тұқымдық еркек бұзаулардың бұдан да жоғары 850-950 грамм орташа тәуліктік салмақ қосуын жоспарлап, 16 айлығында тірілей салмағын 450-500 кг-ға жеткізеді. Жоспарланған көрсеткіштерге жету үшін азықтандыруды жан-жақты толықтырып, өсіп дамып келе жатқан төл организмінің мұқтаждығын қамтамасыз ететіндей етіп ұйымдастырады. Қабылданған төл өсіру жоспарына сәйкес шаруашылықта жаңа туылған бұзауларды өсіру тәсілі белгіленеді. Ол тәсілдер үш топқа бөлінеді. Біріншісі, бір кезде туылған 2-4 бұзауды осы мақсатқа арнайы бөлінген сиырды емізіп өсіру. Ол сиырды салмайды, сүттілігіне қарай емізілетін бұзаулар санын белгілейді. Бұзауларды қай тәсілмен азықтандырып өсірілетін болса да, оларды туғаннан кейін міндетті түрде енесінің уызымен тойдырту шарт. Алғашқы 2 тәулікте уызды бұзауға 1-2 литр 5-6 рет бөліп емізеді. 3-4 күні үшінші төртінші күні уызды күніне 3 рет бөліп емізіп, 5-6 күнінен оның құрамы біртіндеп сүтке айналғанда 6 айға дейін азықтандыруға таңдалған тәсіл бойынша өсіре бастайды. Таңдалған азықтандыру схемасы бойынша сүт беріп, оны біртіндеп мөлшерін азайтып, майсыздандырылған көк сүтпен ауыстырады. Алғашқы күндерден бастап төл сүйегі тез жетілу үшін сүтке кальций, фосфорлық минералды қосындылар мен ас тұзын қосып береді. Жемнен басында ұнтақталып тазартылған сұлыға үйретіп, екінші айдан бастап оны арнайы шығарылған құрама жеммен ауыстырады. Өндірістік құрама жем болмаған жағдайда тазартылған сұлы жүгері ұны, бидай кебегі, күнбағыс пен зығыр күнжараларынан тұратын жем қосындыларын пайдаланады. Жазда бұзауларды бірінші айдан бастап көк балаусаға үйретеді. Тұқымдық еркек бұзауларға арналған азық көлемі ұрғашы бұзаулардікінен де жоғары болады. Шаруашылықта тауарлы сүтті үнемдеу үшін бұзауларды сиыр сүтін алмастырушы азықпен азықтандыруға болады. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай, бірінші столбикте бұзаудың жақсы көрсетілген, екіншісінде енесінен бөлінген күні, ал келесісінде бұнда азықтың қанша рет берілетін уақыты, мезгілі. 2-3 рет және мөлшері. 2 рет күніне 1,5 литрден көк сүт беріледі. Мына жерде шамамен берілетін азықтың рационы құрастырылған, яғни 120-40 күн аралығында 700 тәуліктік өсімі 700 грамм болған кезде тәуліктік өсімі 700 грамм болған кезде осы бірінші столбиктағы норма бойынша, яғни рацион бойынша азықтандырылады. Ал 140-160 болған кезде
тәуліктік өсімі 650 грамм болғанда осы екінші столбиктағы көрсеткіш бойынша азықтандырылады. Бұзауларды азықтандыру, яғни 100 килограмм салмағына 1 мен 3 айлығында 2-2,7 килограмм, 6 айлығында 2,8-2,9 килограмм, 7-12 айында 2,7-2,4 килограмм, 13-18 айлық аралықшасында 2,3-2,1 килограмм азық берілу керек. Тәуліктік қажеттілігі күніне берілетін. Яғни біріншісінде салмақтық, яғни салмаққа берілетін азықтық өлшемі, екіншісінде жасы, қорытылатын протеин, кальций, фосфор, каротин мөлшерлері берілген. Мына жерде де дайын рацион, яғни бірінші столбикта азықтың саны берілген, азық өлшемі, алмасу энергиясы деген сияқты. Ал екіншісі столбикта нормасы, одан кейін ірі азық, ірі азықтың түрі әрқайсысында жазылған. Мынау екіншісі де ірі азық, үшіншісі міне силос беріледі, пішендеме беріледі. Міне солай бүкіл азықтардың бәрі жазылған, нормаға сай есептелінген, олардың айырмасы шығарылған, қайсысы жетіспейді, сол қосымша мына жерде берілген, яғни азықты толыққанды теңестірілген. Жазда бұзаулар бірінші айдан бастап көк азыққа үйретіледі. Тұқымдық бұзауларға арналған азық мөлшері ұрғашы бұзауларға қарағанда жоғары болады. Шаруашылықта тауарлы сүтті үнемдеу үшін бұзауларды сиыр сүтін алмастыратын азықпен азықтандыруға болады. Жас малды өсіру және бордақылау сиыр етін өндірудің соңғы кезеңі. Негізінен өз өндірісінің азығынан жүзеге асырылады. 800 мың грамм немесе одан да көп орташа тәуліктік өсімді алу үшін рационның 1 килограмм құрғақ затында жоғары энергия концентрациясы болу керек. 0,90-0,97 азықтық бірлік. Бұл концентрацияға жоғары сапалы ірі шырынды және концентрацияланған азықты пайдалану арқылы қол жеткізіледі. Бұл кестеде 8 айдан асқан етті бағыттағы малды өсіруге бордақылауға арналған шамамен алынған рацион, яғни тәуліктік рацион. 9-10 айлығынан 17-18 айлық жасына дейінгі көрсетілген. Бұнда кезеңнің соңындағы, яғни тірі салмағы. Мына жерде жоғарыда, яғни тірі салмақтары көрсетілсе, оның астында дәнді бұршақты шөптің көлемі, одан кейін пішендеме, жүгері сүрлемінің мөлшері, концентраттар және патока. Міне осы азықтардың рационымен құрастырылған. Міне жерде де жаңағы жоғардағы кестенің жалғасы. Ас тұзы қанша мөлшерде беру керек, минералды қоспалар рационның құрамында, яғни қанша болу керектігі, азық өлшемі жас мөлшеріне сай, қорытылатын протеин, алмасу энергиясы, кальций, фосфор, каротин қанша мөлшерде беру керектігі көрсетілген. Шөлейтті аймақта және елдің таулы аймақтарында табиғи жайылымдық жерлердің болуы малды кең көлемде азықтандыруға мүмкіндік береді. Сондықтан қысқы қорада қалыпты өсім алуды жоспарлауға болады. Етті бағыттағы малды орналастырудың басқа аймақтарында бұзауларды алып тастаған уақыттан бастап ет үшін жас малдарды қарқынды өсіруді қолданған жөн. Жазда табиғи жайылымдарды және егілген шөптердің жасыл массасын дұрыс пайдалану үлкен маңызға ие. Құрғақ дала мен құрғақ дала жағдайында көктем айларында жас малдарға жайылымдардың тың түрлерін бөлу керек. Бетегел өсімдіктердің басым болуымен жазғы кезеңде батыстардағы дәнді түрлі шөпті жайылымдар шалғынды ассоциациялар, күзгі кезеңде бетегелі құрамы бар учаскелер болып табылады. Судан шөбі, мұгар, азықтық тары, қант құмайы, жүгері, қара бидай, күздік бидай және азық қоспалары, сұлы бұршақ, сұлы жоңышқа деген сияқты көп жылдық дақылдардан, ақ түйе жоңышқа, эспарцет, кең құлақты еркек шөп, бақша дақылдары жасыл конвейер үшін өздерін жақсы көрсете білді. Жазда қарқынды өсіру кезінде жайылымды ұзақ жылдық мәдени жайылымдарда қолдануға болады, немесе азықтандыру үшін жасыл конвейерден жасыл шөптер мен концентрацияланған жем шөптерді қолдануға болады.
шаруашылық аралық учаскелердегі жас малдар үшін қысқы және жазғы кезеңдерде жемшөп қоспаларын қолдана отырып бірдей азықтандыруды қолдануға болады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет.